kolumda gömüldü. Aslayım kenta şalvandım sen Aşarın aşık ekin atkanı tanday Nurligin ikani küsün çakkanı şamday Anan ayın alalayın sizdayı tapkan Külüm küs oymağa öz Çazık mağday Bir güvev Gavgar Tas Tosni kurdas Ravşen Yüzün tam körgün Sevdim sabrım kalmaz. Ay berekelde. Al kadırlı ağayın Asıl Mura bağdarlamasının kezek sanına келіп отырмыз. Қазақ әнін айтқан кезде 62 тамырында қазақы қан айналып жатқан әрбір қазақтың тебіренбей, шіміркенбей, тамсанбай отырмайтыны анық. Осы қазақтың кез келген ән алып қалсаңыз, әсіресе халық әндері, содан кейін халық композиторларының әндерін алып қалсаңыз, бір сырды, бір шерді, жаңағы топырағын басып қалсаң, бір ертегі шертеді деген дейін, бір әнін бастап қалсаң, соның ар жағында түйдектеліп, мың сыр ағытыла береді. Сол жаңағы аға өзің айтып отырған Гауһар тас та, мысалы, Біржанның темір тасындағы кейгезде осы әндердің мынау сырына, ішке жан дүниесіне сол шығарып отырған адамның көңіл күйіне үңілу үшін осы әннің өзі қанша нәрсесін айтып тұр. Мысалы, теміртастағы теміртас асыл ақы қарақтарым үкіде өздеріңді балақтадым дейтін жері бар ғой. Иә. Сонда теміртас енді қазір бұрынғы қыздың жасауына батсайы, мақпал шайелерден жасау дайындады деп әуезіп жазатындай бүкіл ана маталардың өзінің қымбаттығын қалай ерекше сезінетін тұстан біз енді осы кезде әрине алыстап кеттік. Сол сөздердің қаншалықты қымбат екенін түсіне алмаймыз қазір. Сол секілді жаңағы теміртас асыл ақық деп отырғанда ақықтың өзіне екенін қазір түсіне бермейміз. Оның сондай жауқар дүние екенін. Соның ішінде енді мынау сөзді дұрыс түсінбегеннен қандай кемшіліктер келіп шығады? Үкідей өздеріңді балақтадым деген сөз мысалы бөркі, камзол, жаңағы камзолдың несіне, сосын кейін сәукелеге тағатын үкілердің барлығын сол үкінің үкі құстың жүнінен алады ғой. Бірақ соның балақ жүнінен алады. Балақ жүнінен алған кезде ана түйені жүндеу деген секілді үкіні балақтау дейді. Енді балақтаған үкі қандай болады? Үкінің бүкіл көркі балағында. Балағын сілкіп құлып отырған кезде үкі толысып құлпырып отырады. Енді балақтаған үкі шонтыйып ана жұлған тауықтай, жұлған тырнадай деп айтамыз ғой. Сол секілді оқ болады. Сонда дүние камзолдай келтепішкен дөңгеленіп дүние төрінде шыр айналдың дейтін Біржан Сал дүниеден өтіп барғанда сол баласына, бала шағасына арналған ән ғой былайша айтқан кезде. Сонда бүйтеді ғой. Енді мен сендерді үкідей балақтадым дейді. Ал сонда үкідей балақтадым деген сендер бар деп арқа сүйедім. Сендер көрік болдыңдар маған.
Мен оны төбөмө тагып элдер алып жүрдүм алталаштын арасында. Ал бирок сендер жүдөп калдыңдар. Мен сендерге карай алмаган чыгармын. Мен сендердин жагдайларыңа кире алмаган чыгармын. Мен сендердин жандарыңда боло алмаган чыгармын. Деген бир өкүнүч дейбиз ба? Сондай күйүн осы өкүдөй өздөрүңдү балактадын деген сөздөн артык беретин сөз жок секилди. Типти сол сөздүн өзү жаңагы Başka sözün oran almastırıp koysan da, nemese sol sözün özün, kazır endi sol Birjan Sal'dan däl koyup bergen bir sözün özün sol yerine jete tüsüne almay jatkan jağdayımız var. Kazak'tın äni mine osu bir sözün özünen osunça derek berip turat. Tipti kii kezde oylasan sol ән şıgaruşunun tuğan toprağınan da kabar berip turatın sekildi, sezilip turat. Ol Осы туған топырағының өзіне дерек беріп тұратын секілді сияқты. Оның сыры, себептері қандай оның мысалы? Армысыздар, құрметті көрермен қауым, армысыздар өке, өте бір жақсы дүние қозғап отырсыз. Біз енді ілгеріде жалпы түрік музыкасы жайлы айтқан кезде Гумилевті айтқанбыз, Мұрат Әжидің белгілі еңбектерін айтып өткенбіз. Осы түрік музыкасы ол жасы өлмеді айтпай-ақ. Осы үшеуінің енді түрік жалпы зерттеу еңбегінде орасан айрықша рөлдер бар адамдар. Сондықтан осы мен сөзімнің басын Гумилевпен бастағым келеді. Енді мына өзі ақындар да айтып жатады ғой, тартып адам туады топырағына деп. Мына Гумилев айтады, кез келген етініс, етіністің ең үлкен факторы дейді. Мына бәрібір етініс, ол етіністің белгілі бір сол төңіректе тұрған мекені өмір сүріп жатқан адамдар сол топыраққа міндетті түрде тартып тұрады дейді. Негізі етінісқа табиғат үлкен әсер етуші фактор дейді. Яғни адамның туған жері мен табиғат адамның өзі дейді. Енді Ролан Барт деген бір адам бар, француздың керемет психолог ғалымы. О да мына музыканың шығу тектері табиғат пен музыканың және тура осы Гумилевтің осы етіністің жеке ареалды, мысалы жаңа мекен еткен жердің жеке адамға әсер ететін факторларын зерттеген адам, соның тілдердің гуіл деген еңбегі бар. Тура ол да осы кімнің Гумилевтің сөзін қуаттайды. Ол да айтады, мына тілдердің гуіл деген еңбегінде табиғат адамның туған жер адамның етпен және сөл нұсқасындағы бір бөлшегі дейді, адамды айтады. Табиғаттың етпен. Сондан адамның туған жерін сағынып тұрады. Туған жерге тартып туған дейді. Иә, тартып тұрады. Топырағының тартып тұратыны, сол жерге барғанда мауқыңды басатының барлығы жайдан жай емес қой. Сонда демек оның бір туған жермен адамның байланысы үлкен бір ерекше. Адамның да әлкімнің туған жері Мысыр шаһары дейді. Бір жерге барсаңыз, мысалы, бір көз тоқтататындай ештеңе жоқ. Құм, дауыт, сар дала болуы мүмкін, бірақ ол туған жерінде үші ол адамға айрықша ерекше, ешкім айырбастамайтын жер ғой, мекен ғой, сонысымен ол туған жер. Жаңағы сіз айтып отқандай, мына белгілі бір әуендерге адамның туған жерінің әсері, өскен өңірінің әсері деген нәрсені мен бір мақаламда жазып едім. Бұл енді мына музыка мамандарына аз ғана құлақ қағыс деген сыңайда жазып өткенмін. Сонда мысалы енді айталық, мысалы мына Мұхит деген адам бар, батыстың енді ән өнерінің үлкен өкілі ғой Мұхит. Мералыұлы енді Ғарифұлы Құрманғалиев тірілткен Мұхит әндерінің дені. Сол Мұхиттың мысалы әніне қарап отырсақ, бұл өзі ең жасықта өскен адам екені көрініп тұрады. Сосын әнде құмның сусылы бар. Яғни құмның сусылы байқалып тұрады. Сондай бұл тау жоқ жердің адам екендігі анық аңғарылып тұрады. Дәл осы секілді мысалы біз Естайдың әндеріне қарасақ, Естай қалай болғанда да Ертістің бір белгілі күрілі бар, иірімдері бар. Бұл енді басқасын айтпағанда жазушының да стилінде болады. Мына жазушының кез келген жазудың өзінен жаңағы үн, әуен солай шығып тұрады. Өз мақамынан шығып тұрады. Мысалы біз Оралхан Бөкейді қарасақ, Таулалтай бүкіл жаңа текстерде тұр ғой. Мысалы Таулалтайдың аң құсы деген секілді, мысалы ол тіпті Қалихан Ысқақтарда да бар. Мына Асқар Алтай, Әлібек Асқақтардың бәрінде жүрген шаруа мысалы. Осы секілді мына өскен өңір адамға міндетті түрде әсер етеді. Енді мысалы мына Оңайгүл Тұржанның өлеңдерінде мысалы құм бар. Ол Маңғыстаудың топырағының тілегі ғой мысалы. Сол құм философиясы кәдімгі бар. Өлеңде құмдау, құмды меңгеру, құмның белгілі бір жаңағы әрекеттер, қозғалыстар, адам түсінбейтін дүниелердің бірі кез келген өлеңінде құм сөйлеп тұрады.
Осының барлығына адамның сонымен етене өскендігінде ғой, оны сіз түсіне алмайсыз мысалы. Басқа өмірде өскен адам оны түсіне алмайды. Осы секілді дүниелер бар. Сонда мына сезіне алмайды дейсің ғой. Е, сезіне алмайды. Сондықтан мына мен айтып едім, мына сол мақаламызда көтергенбіз мысалы кез келген консерватория бар бізде өзіңіз сабақ беріп жүрген Шабыт Өнер ұлттық университет деген секілді мамандар даярлайсыздар ғой енді. Сонда бір ескере кететін жайт осы алдыңызда отырған шәкіртті осы ұстаздар қауымы ең бастысы мысалы бұл қай жердің түлегі? Бұл қай топырақтың адамы дегенді ескерсе деп жазғанбыз. Себебі мынау мысалы мен өзім арғы жақта Байөлкенің тумасымын ғой енді. Алтайдың тумасымын. Сондықтан мысалы маған мен енді мында келгенмен 12 жасымда келді дегенмен арқаның белгілі бір әуендерін үйрен, әндерін үйренді дегеніңізбен де маған Алтайдың әуендері мысалы Алтайдың әнін айтқан. Бір машине ырғақ жолда бір келе жатқан бір машине екен бір. Бір тегіс жолға шыққандай Алтайдың әндерін айтқанда қырыс тұрсының бәрі жазылып, мен өйткен оның бәрі құлағымен анау шалдардан болсын, жел арқылы, су арқылы, ну арқылы маған сіңген ғой ол әуендердің бәрі. Ағысы бойда ағып тұр ғой. Ағысы бойда ағып тұр, ол менікі екендігін бірден білемін. Сондықтан ол табиғатыңнан берілген дүние. Мысалы енді бұл жерде кейбір адамдарға бір кішкене қаттырақ сын емес енді, ол бұл жерде шындықтан үлкен дүние жоқ қой. Мысалы батыстың әуендері енді әрине қалай болғанда қазақтың жұрнағы бөлінбес бір тұтас құндылықтар ғой. Мысалы батыстың әнін айтқанда тұрған ештеңе жоқ, мысалы арқаның адамына, жетісудың адамдарына деген секілді. Бірақ бәрібір де ана туымысынан енді сіңіріп өскен ол, бұл жердегі біз дауысты тек қана нота деп ұқпауымыз керек, ол болмыс, табиғат, су, шөп, ну, осының бәрін өлін ұстап тұрған ұғым ол. Шындап келгенде ол ана нотаға ғана түскен дүние деп есептемеуіміз керек, ол адамның болмысы. Сондықтан мына жаңағы мысалы Қапаш Құлышева деген сіз әншіні білесіз, ол Ғарифолла Құрманғалиевтің шәкірті. Бірақ ол кісінің мысалы туысындағы жері мына Көкшетау арқа топырақ. Бірақ бәрібір де ана енді ол кісі батыстың әншісі болып есептеледі қалай болғанда да, иә, әндерін айтқанда. Бірақ сонда да бір қайнау бір түк жетіспей тұратын секілді болып тұратын маған енді кейде. Енді осының барлығы бұл апайымызға сын емес, мәселен жаңағы табиғаттың, адам табиғатынан аса алмайды. Ол енді табиғаты деген адамның енді біз айтып жатырмыз ғой, табиғатына тартып тұрдың, сол табиғатпен мысалы өмір бақи өңірінде жалғыз өспеген адамға мысалы ешқашан да жалғызбен емдесеңіз ол адам жазылмайды. Мысалы осы секілді дүниелер өте көп. Енді өнерді шыныменен бір туа бітті дүние деп есептейтін болсақ, оның туған жермен байланысы болмауы мүмкін емес дүние ғой әрине. Енді осы тұрғысында біз ана өнердегі біздің кейде енді қазақтың қаншама уақыттан бір өзгеріске түсті, мінез өзгеріске түсті, оның түрлі мысалы басқару жүйесі өзгеріске түсті деген секілді әлем бар, қазір ашық дүние бар. Енді сол қазақтың нағыз өзінің болмысын көрсететін дүние ол өнерінде қалу керек. Бұл әдебиетінде, сөзінде, домбырасында тұру керек. Нағыз қазақ домбыра деп жүрген сол ғой енді. Мұхтар әуезовтің де жаңағы қазақтың ұят күйінде ғана қалды дейтін дүниесі ол тегіннен тегін емес. Енді осы дүниелер күйде де болатын шығар мысалы. Әрине. Бұл енді былай нәрсе ғой. Мысалы біз енді белгілі бір құндылықтарды кейде мына бағалау шкаласында біршама қателіктер бар. Мысалы біз енді адамдар жаңағы 6 тіл біліп жатады, 7 тіл біледі деп жатады. Ол мысалы айналасы бір 200 сөздің, 400 сөздің, 1000 сөздің айналасында жаттап алып сөйлейді ғой ол коммуникация ретінде. Бірақ сіз мысалы ағылшын тіліндегі бір 500 сөзді жаттап алып, немесе 1000 сөзді жаттап алғанмен сіз ағылшынның этнографиясын, фольклорын, тіпті жалпы ағылшынның жүрегіндегі жаңағы қан айдап тұрған жүрегіндегі жалпы болмысын ұға алмайсыз ғой, басы ашық нәрсе ғой, сондықтан бөлек нәрсе. Сондықтан мына ұлттың жалпы деңгейін, индикаторын дейміз, өте биігіндегі көрсететін шаруаның бірі бұл күй. Бұл өте күй дегеніңіз өте асқақ, өте биігі. Сондықтан сіз тілді тереңі де сол. Тереңі де сол. Себебі мына данышпандардың айтатын бір сөзі бар. Тіл түгесілген жерге, тіл таусылған жерде, сөз таусылған жерде, тіл түгесілген жерде музыка басталады дейді. Енді ол былай нәрсе ғой, сөз сүреңсіз ой шорқақ, кейде сөздің алымы мен жетпейтін, шалымы жетпейтін бір адамның басында, адамзат басында енді алағай бұлағай дүние орнығып тұрады ғой. Адам басы қуаныш пен қайғыға тең жаратылғандықтан басына бірдей қайғы, бірдей қуаныш, көлеңкі бірдей қайғы деген секілді дүние ғой енді адам. Сонда мысалы біз өзіміз бір көкірегімізге бір нәрсе тығылып қалған кезде бір баланың ештеңені айта алмай барып жылап жіберетіндігі мысалы. Мен бұны айта алмаймын деп бір адамның, бұны айтуға тілім жетпейді дейтін бір
жагдайаттар болот го, шеги болот бир сонун. Сөз мүлдө түшүнүксүз жүр. Осы күйдөгүн угум соосу болсо керек. Сол адамдын сол басындагы жагдайатында орнап турган кайыл кой сол. Мине осы секилде дүйнөлөр бар. Сонда мына эгер улуттун биз мисалы болмысындагы бийиктикти, кисилигиндеги бийиктикти, маданиятындагы бийиктикти тек гана тил менен десек, онда биз катты катылесебиз. Сол мына өзүмдүн руханий устазым Ақселеудин бир сөзү эсиме түшүп отурганы, ахаңдын бир кезекти бир сухбатында берген әңгімесінде айтатыны бар ғой. Егер мен мына жалпы елім айды түсінбейтін, мен шенеуіктен қатты қорқам дейтін. Егер қазақтың тарихында мына елім аялынып қалса, сосын сүгірдің аққу алынып қалатын болса, онда бұл ұлттың да бір ұстап тұратын тұрлауы жоқ, ұлт болып тұрар еді дейді. Бұл бір ажырамас нәрселер деген сыңайда айтады ғой. Осы секілді бір дүниелер бар. Енді жаңағы күй дегенімізді айтып отырмыз ғой, сол ең бір адамның бұл сөз кульминациясы ғой, шарықтау шегі өте сөз таусылғаннан кейін басталады. Енді мына жерде біз күйшіні тек қана екі шекті ғана қағып отыратын адам емес бұл. Бұл сөзден кейінгі кеңістікті меңгеріп тұрған, сол мақамды, мазмұнды меңгеріп тұрған адам деп түсінуіміз керек. Сонда күйшінің бағланбасы кеше қазақта аса қадірлі болған. Өйткені айтып отырмыз ғой, сөзден кейінгі кеңістікті меңгеріп отырған біз күйшіні тек қана домбыраға қатын адам деп ойламауымыз керек. Енді әңгіменің ерімі күйге қарай тартып бара жатыр, бірақ енді ол бір терең мұхит, ол өз алдына бұйырса алдағы уақытта ол күй туралы бөлек бағдарлама түсіреміз деген ойымыз, жоспарымыз бар. Енді өзі қазақтың, енді біз сіз екеміз әңгіме қып отырған қазақтың әнінің өзінде жаңағы ау мен бау демекші бітпейтін шаруасы әлі, оны атқаратын жұмыстары, мына кейбір айтылмаса болмайтын тұстары, былайша айтқан кезде қазіргі тілмен айтқанда проблемасы оның басынан асып жатыр. Соның бірі әсіресе көп айналап соға берген себебімізде жұртта түсінер, кей кезде сөзге байланысты, жаңа кейбір әннің өзінің атының өзіне байланысты сол ат қандай мағына береді деген тұсқа келген кезде де жаңағы бір тағасыз атты тасырқап кібіртіктеп қалып жататын жағдайымыз бар. Әсеттің қысымет деген әнінің өзіне атауын көп адам арғы жағын қарпып аңғара бермейтін болуы мүмкін. Ол қандай мағына береді? Жалпы бұл әннің табиғаты қалай? Бұл Әсетке қандай бір, шын айтқан кезде паспорты секілді болып кеткен ән ғой. Енді Әсет десең қысымет шығады. Сол қысымет деген не нәрсе екен деп жүргенімде Серік Қауымбай дейтін бір ғалым жазушының, мына Қытайда тұрады, сол кісінің тіл тазалығы, рух тазалығы, тіл тазалығы дейтін материалын ақтарып отырған кезде осы қызмет туралы сөзге жолықтым. Бұл арабтың жазмыш деген ұғымына келетін, біздің жазмыш деген ұғымды беретін, мысалы қызмет раззақ дейтін, енді жазылған ризық деген секілді, жазылған, осындай маңдайға бұйырған деген мағынадағы сөз екенде, сонда қызметтің мағынасын біз түсінген кезде ар жағынан әннің мазмұны, әннің мазмұнынан Әсеттің мазмұны шығып тұр. Қызық болғанда. Енді осы кейде біздің әндер бір ән әрбір кісінің атына телініп жүреді. Мынау мынанікі, мынау мынанікі деген секілді. Оның сөзінде де мысалы Ілияс Жансүгіровтің шығармашылығының ішінде, кітаптарының ішінде осы жаңа қызметтің мәтіндері жүр. Тіпті осы ән деген осылай болады деп Ілияс Жансүгіров жазып, оны Әсет орындаған секілді әсер қалдырады. Бұның себептері қалай сонда? Бұл қалай, неге олай болды? Енді Әсетке келмес бұрын мен осы сұрағыңызға жауап бере кетейін. Оның ешқандай бір күрделі себебі жоқ. Себебі халық жауы деген адамдарға ат тағылып айдар қойылды ғой енді. Біз кеңес 20-шы ғасырдың басындағы. Сол кезде ол кісілердің дені мысалы 8 қырлы 1 сырлы адамдар болатын. Соған тиесілі дүниенің барлығын халықтығы деп ана кісінің атына теліп, мына кісінің атына теліп әйтеп аман сақтап қалудың жолдарын қарастырды. Ол енді біз бір себебі осы ғой. Бір себебі осы, енді үлкен себебі осы. Сондықтан мына біз енді ол белгілі бір мәтіндегі белгілі бір ұғымдардың алынып тастағандағы жайлы алдында хабарымызда айтып өткенде оны қайталап қажеті жоқ қой деп есептеймін. Сондықтан менде түсінікті нәрсе ғой, белгілі бір идеологияның негізінде өз өнер деген нәрсе өз идеологияға бағындырып солай пропаганда үгіт насихат құралы ретінде жасап отырды ғой енді. Сол түсініктің негізінде ғана, өлшемнің негізінде ғана деген секілді. Сондықтан интернационализм деген дүние аса ұлықталды, біліп отырсыз.
Sonun mesela şey bir anın telini deyken turgudan keledim bolsak, mesela biz arkadağı Ülübay degen adamın bar ekendigin bilemiz. Ol telingin ol Ülübaydın bir neşe anı bar tek. Al endi sonun endi mesela Mariam Jagor kızının atına teledik. Ötkeni bizde halktar dostuq degen uğumdu nasihatta boldu. Al endi o jerde biz onu qalay tanıymız. Künü bugünkü deyin Mariam Jagor kızının anı Dudaray dep jüremiz. Qazaqtın jalpı anı aytuu maqam nesinde mädeniyetinde mına mesela Kız edim Uvali'din atın mayra, Koşakul'dun balası Birjan Salman, ya? Mesela, jangaga, atandım Gaziz Akın Balajastan degen sekir. Birinci men bar. Bırak, buğan deyenge, en mädeniyetinde üçüncü jaktan aytadın eşkanday dünya jok. Sonduktan bu lanın birinci jaldı diapazonu, tabiqatı degen erkektiki, mesela özünüz oylap körmüş, adam özünü öz üçüncü jaktan ayın çıkara mesela. Meryem Jagor degen ors kız dep siz, үшінші жақтан өзіңіз көзіңіз айтпайсыз ғой. 16-17-ге келгенсіз. Бұның енді үшінші жақтан біреудің айтып тұрғандығы, шығарып тұрғандығы бас ашық нәрсе. Енді бірақ Мәриям анық тұр ғой. Енді Мәриям Жагар қызында бірақ осы ұялып жаңағы маған келген сый құрметтің бәрі сіздікі еді деп жаңа арқасына шапан жауыпты деген деректер бар енді. Бұл Лөбайдың әні екендігі ашық нәрсе. Енді осыға байланысты текстіге қарап отырсақ та біз жаңағы бағана біз сөзімнің басында айтып өттік қой кез келген әнде жеке стил болады, лексикон болады, жеке табиғат болады деген нәрсе. Сол лексиконына қарап, ішкі мақамындағы ағыстарына, қозғалыстарына қарап отырып, біз әннің кімдік екендігін ашыра аламыз. Өйткені кез келген адамның енді стилі почерк деген болады ғой, өзіңіз білесіз. Қолтаңбасы ғой енді. Ол анық аңдалып тұрады. Сондықтан мысалы менің өзімнің жеке түсінігімде Біржанның мысалы Күлбұрайдың біраз әндері Біржанда жүргендігін аңдауға болады. Тіпті Біржанның мысалы жаңа үшінші жақ деген әңгімеден шығады. Жасымнан сүйіп айтқан ән болған соң жаңылмай әлі күнге есте қалды дейді мысалы. Жаңағы жонып алды деген әнді. Сонда бұл бір қазір осы уақытта шығарып болса, неге жасымнан сүйіп айтқан ән болған соң болады ол? Қазір міне қазір әнді айтып отырса. Сіз міне әнді шығарып болса, сонда сіз жасымнан сүйіп айтты деп айтасыз ба сол әнді? Ол баяғыдан біреудің бар екендігі әні ғой. Жасына сүйіп айтқан ән ол. Міне осы секілді нәрсе арқылы мысалы біз анықтауға болатын бұл жерде. Енді мынау жылымықтың бір тұсы басталды ғой. 70-80 жылдардағы бір сәл жылымық болып өзіңіз білесіз ғой. Ол деген мына екінші интеллигенцияның екінші тұтқындалуының алдында бір сәл жылымықтар, ол деген 90 жылдардағы жылымықтар, 80 жылдардағы 90 жылдардың басындағы жылымықтар кезде бізге мынау нені асыл мұраны қайта жинауға бір қар көбес сөгіліп, бір саясаттың бір суық ызғарының беті қайтқан бір шақ болды ғой. Сол кезде мына халық мұрасын қайта жинаған кезде негізсіз бір авторлар телінденді. Осы жерде де бір көп әңгімелер бар, негізсіз адамдарға апарып, негізсіз әндерді телу, мысалы осы жердегі ентегін дүниені ашайын, жан жағын енгендейін. Осы секілді дүниелерді қарау керек, мысалы сегіз сері мәселесі болсын, Бахрам Көрпешұлы болсын, көп әңгімелер бар бұл жерде. Осы мәселелердің бәрін жіті бір қарайтын уақыттар кетіп қалды. Мысалы Қаратай Биғожин деген бір адамның біршама бір лаңдары бар, енді оны музыкатанушылар ептеп айтып та жүр. Осы секілді нәрселерді аршалап алатын біраз шығармалар бар. Кейде бар ғой, маған мына Конфуций өзінің ұстазы сабақ беріп отқан Син деген мына жеті шекті аспап бар екен. Содан сабақ берген екен енді. Олар мына кезінде философияны оқытқанда музыка бәрін оқытқан ғой. Сонда соны тыңдап отырып Конфуций айтыпты шіркін, ай мына осы музыканы шығарған адам деп айтты дейді. Төрт екі дүниені еркін бағамдаған, төрт құбыласын түгел таныған мынау кемеңгер адам ғой депті. Жаңағы музыканды тыңдап отырып. Мынау жай адам емес, мынау төрт төңіректен түгел хабар бар адам деген секілді. Маған дәл Әсеттің музыкасы солай секілді көрініп тұрады. Ол бір орасан бір Әсеттің әуендердің, Әсет бізде қазақта бір музыкасында бір ерекше зерттелмей жүрген адамның бірі осы орасан. Өйткені музыкаларындағы жеке ағымдарына, қуатына бір анықтама беретін кездерде келіп жатыр. Сонда мына дөңгелек дүниені бір ақ ауыз сөзбен бүктей салатын бір сөздер болады ғой, бір афоризмдер болады секілді. Мына Әсеттің маған мына Кемпірбаймен қоштасуы деген әуені, Кемпірбаймен Әсеттің қоштасуы ғой, бұл Әсеттің әні ғой. Осы енді маған бір орасан, әсіресе соның анау өзіміз жиі айтатын жаңағы бос шапса боз озбай ма бурылдан, мен шапсам жер танабы қуырылған, басымды шапқан сайын сілкіп тастап қанды көбік шығып шығырымнан, келседе 90 ақын бәрін жеңдім, мен дағы озып тудым ғылымнан дейді ғой. Осының өзің ақынсың ғой, осының поэтикалық қуатынан қара жер дірілдеп кететін деңгейде қараш, басымды шапқан сайын сілкіп тастап қанды көбікті ойламыш елестетіп, және бұл ғылымнан асып тұрған қандай адам. Міне осы секілді енді Әсеттің жалпы
Енді бүгін біз әсетке байланысты сұрақ қойып отырғандықтан, мына әсеттің жалпы әуендегі қуаттары орасан күшті, өйткені ол өзінің өлеңдерінде тұр. Дауысын дауылдатып келе жатыр, үйді жығып кетпесін, бақан тіре дейді. Мысалы, осы жерде мына бір деректі бере кеткім келеді. 1918 жылы Ахмет Байтұрсыновтың жалпы Алашорда мәселесіне байланысты Шығыс Түркістанға сапарын білесіз ғой, Шәуешекке сапарын. Сондағы Әсеттің суреті сол жерде, жалғыз суреті ғой сол, біз маңдайымызға басып қазіргі. Сонда бір шетте оңашалап жерде отырып қалғандық. Сонда мына бір суреттегі ерекше бір жағдай мені таңғалдырады. Байқасаңыз, Әсеттің басына шалма оранған, шүберек бір байлаған. Осы не деп ойлайтын болсаңыз, бұл әншінің сол қуатын көрсе, мына регистр деген бұл дауыстан қатты шыққан. Дауыстың қаттылығы сонда мына бастың өзі қақырап кетеді, өз дауысын, өз құлағы шаршақ болады екен. Сонда мына құлақтың басын басып, мына басты қатты байлап тастайтын сондай әдет болған. Сонда мына дауысы өте қатты болған. Бұл бүкіл қазақ әндегі бүкіл мүмкіндікті көрсеткен. Мына Бозбала бұл әнімді үйренерсің, ырғағын келтіре алмай күйзелерсің, аса өлең жетегіңе жүрмеген соң жуымай маңайынан жиренерсің дейді ғой. Бұл жерде Әсет өзі түсініп тұр. Бұл әнді жалпы Әсет өзінің кім екендігін самородный саралтын дейді ғой. Мына адам өзін өзі біледі. Әсет өзінің әнінің қандай деңгейде екендігін өйткені нарқын өзі біліп отыр. Сондықтан бұл жердегі мына біз Әсетте мен жоқ. Бірақ біз неге айта алмаймыз? Айталғанды қоймақ тұрмақ осы тыңдай алмайтын халге кетіп қалдық қазір. Әсеттің әндерін тыңдай алмайтын. Айтқанды былай қойыңыз енді. Тыңдай алмайтын халге кетіп қалдық. Бұл Әсеттің түсіну үшін классикалық ән түсіну үшін классикалық таным керек, үлкен өре керек. Үлкен деңгей керек мәселен. Енді осының ішіндегі жаңа сіз айтып отырған қысметінде ғой. Мысалы, қысметінде қазақ ән өнеріндегі ритмдер, әншінің әнді қалай айту керек, әннің табиғаты қандай, әнші нені ескеру керек, дауыстың кілтең жерлері қандай болады, бұқтырып айтатын жері қайсы, шалықтатып айтатын жері қайсы, осы жердің барлығы тоқталады. Біз мына қысмет деп қана қарап отырғанымызбен Әсеттің әні, осы қысметі, әннің табиғаты, былайша айтқанда терминдер бар ғой. Соны айтып өткен. Мысалы, қозғалыстар әнінің, соны мына ғалымдардың айтуынша Әсет 76 төл терминді айтады. 76. 76 төл термин айтады. Сонда мысалы, самғатып, саңқылдатып, сары желгізіп, серпілтіп, сумаңдатып, 80 ырғап, 40 қарпып, 90 толғап, 5 өрлетіп. Бұл әуездік өлшемдер, әндегі өлшемдер. Түсініңіз тұр ғой. Бұл төл терминологиясы қазақтың кәдімгідей. Енді сол диез бірдеңе деп айтпаған ғой ол кезде. Сосын мынау жайлантып, жадыратып, жүрдектетіп, жүйткітіп, жорғалатып, аз желдетіп мысалы. Мысалы, кестелетіп, дөңгітіп, қырық қарпып, қан қайнатып деген ұғымдар мысалы. Мысалы, әнді қаймақта мына өзің су бетіне тас лақтырып көрдің ғой, қаймақтатып. Қаймақ жалатып. Сол секілді әннің тереңдетпегені бетінен ғана кілкітіп қана алып қана қаймақтатып алып кететін жері болады. Бір ән айтып отқанда шымыр ете қалады ғой, жон арқаның бір шымыр ете, осы ғой ән деген. Осы жердегі осы дөңгітіп, қырық қарып дегеніңіздің бәрі қарып алу мысалы дыбысты. Бір шоқ дегендей қолыңды қарып, осы дөңгітіп. Осының бәрі талданатын ұғымдар әрине. Бұның бәрі сақал мұртына ұстара тимеген әлі ұғымдар, үлкен ұғымдар музыкадағы. Бұл енді біз шет жағасын осының жазып та өткенбіз. Сонымен мына мен енді кішкене сөзіміз дәйекті болу үшін мысалы мына көгаршын деген ән бар. Оны мына жаяу мысалының әні. Сонда көгаршынды айтады ғой, ал көгаршын дейді. Ән еркес баппен айтса, ер жігіт не болады сертінен тайса. Ән болмас көгаршындай қайда барсаң, ән білем деген адам шын айтса. Әні білетін, ән білем деген адам шынын айтсын дейді. Көгаршындай ән жоқ дейді. Өйткені осы сөзге сай әндегі бүкіл мүмкіндік тұр. Бұны албат адам бұл жалына сипатпаса өте күрделі. Жаңағы сөз айтып тұрғандай кеудесі шалқаған албат ана мынау жаман жұтық әншінің жалына сипатпас ән. Өте күрделі. Енді осы секілді жаңағы мысалы Сұржекей деген ән бар. Мінгенімді айым менің Сұржекейім бұл гүлдер әнге салса көмекейім дейді. Кішіні үлкен ағай бас қосқанда алдынан Сұржекеймен бір өтейін дей салады ғой. Сонда мына мәдениет ешекей біз ана сөзді сөз күйінде ғана ұғамыз, бірақ сол сөзбен бірге мына Әсет нені аңдатып отыр? Жаңа қысмет деген тек қана ән деп тұрған жоқ. Бүкіл әннің табиғаты сақталып тұр. Ән осылай, осылай айтылады. Әнді айтатын болсаң, осылай айтпаса маңайымнан алыс жүр деп отыр ғой. Әсеттің айтып отырғаны. Сондықтан мына мысалы Сұржекейді ерекше айтқан сол жаңағы осы Әсеттің ескертпесін әндегі осы ескертпелердің бәрін сақтай отырып айтқан әншінің бір мәдениет ешекей. Біз бұл мәдениет ешекей деген кісі өзі ән айтқан кезде 62 тамырыңнан
kan emes ene katıp. Bu bär çeşinin ışına deyin sezinip aytat desek asılıp aytkandık. Bu ajap sonday adam. Sonra bana menin de dolmasan tuksap baktıp mediyettin aytkandığı makamda bir kişkene keltirip o sözümü tamam deyin. Soru çökey. Айтып отырып айтайын. Бітер. Мен гене дәйім менің сұр жеке еме білек әліде. Әңге салсам о көмек өтті. Көмек ойын көмек ойды бүлкіл дету керек. Көмек ойыңыз көрінді. Көрінді. Көмек ойын деп. Көрдіңіз бе? Көмек ойын. Алақа болсын. Толығынан бір жібереш сол жерге. Мен гене дәйім менің сұр жеке еме білек кілді. Әңге салсам о көмек кішін ай үлкен ағай бас қосқанда алтын сұр жекеймен о бір шіркін о Қалилу қалила күләйлім Ғо-хо-хо қау ли-ли-ли-ли-ли Ғо-хо қау ли-ли-ли-ли Ай, бәрекелді! Ал, қадірлі ағайын, Асыл Мұра бағдарламасының кезекті Сан осы арада тізгін тарта тұрамыз. Келесі кездескенше аманшылықта болайық. Рухани жаңғыру аясында жүріліп атқан бұл бағдарлама Рух.кз сайтына және Рух.кз YouTube каналына жүктеледі. Сол жерге каналға жазылып, жалпақ жұртқа өзіңіздің айналаңызға қазақтың ән мұрасын насихаттай жүріңіз. Асыл мұра.